Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпарат орнында жаңалықтар. Студиядан Динара Кунафина, сурд аудармада Жанбота Сарсенбаева. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Ол әңгімелесу барысында Дағыстанда болған лаңкестік әрекет салдарынан көптеген адамның қаза табуына байланысты Владимир Путинге және Ресей халқына көңіл айтты. Тараптар терроризм мен экстремизмге қарсы күресте тығыз ықпалдастықты жалғастыру, беделді халықаралық ұйымдар аясында күш жігер біріктіру маңызды екеніне назар аударды. Мемлекет басшысы бейбіт тұрғындардың өміріне жасалған кез келген қастандық пен зұлымдық әрекет Қазақстан батыл айыптайтынын әрі оны халықаралық және өңірлік қауіпсіздікке төнген зор қауіп ретінде қарастыратынын жеткізді. Бұдан бөлек президенттер екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті нығайту жөнінде пікір алмасты. Алдағы аптада Астанада өтетін Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінің күн тәртібін талқылады. Мал шаруашылығы ата кәсіп болғанмен салада олқылықтар көп, әсіресе өңдеу саласында. Ішкі нарықты өніммен қамтуға әлеуетіміз бар, бірақ сауда орындарының сөрелері импорт тауарларға толтыр. Себебі сырттан келетін өнімдер арзан, салдарынан жыл сайын 800 миллион доллар шетелдік фермерлердің қалтасына түседі. Мәжілісте өткен үкімет сағатында мал шаруашылығы өнімдерін өңдеу тетіктерімен қордаланған проблемалардың күрмеуін шешу жолдары пысықталды. Елде ауыл шаруашылығы саласының әлеуеті зор. Дегенмен кейбір өнімдерді сырттан тасымалдауға мәжбүрміз. Министр Айдарбек Сапаров оның басты себептерін тізбектеп берді. Мәселен, бізде сары май қымбат. Өзіндік құны келісіне орта есеппен 3100 теңге. Ал импортталатын май әлде қайда арзан. Келісі 1800-2300 теңге шамасында. Осындай бәсекелестік ішкі өндіріске кері әсерін тигізіп отыр. Көбіне май, құрғақ сүт, ірімшік және сүзбені шетелден тасымалдап отырмыз. 2022 жылы сүт өнімдерінің импорты 580 мың тонна болды. Ал өткен жылы бұл көрсеткіш 800 мың тоннаға жетті. Отандық дайын өнімдеріміздің өзіндік құны жоғары. Малдың жүні мен терісі ысырап болып жатыр. Шикізатты сақтау мен тасымалдау жүйесі ақсап тұр. Салдарынан былтыр шаруалар 42 мың тонна жүннің 81% өртеуге мәжбүр болды. 3,5 миллион дана ірі қара мал терісінің 6% ғана кәдеге жарап, қалғаны қоқысқа тасталды. Ет өнімдерін қайта өңдеушілер шетелдік әріптестерінің алдында бәсекеге қабілетсіз. Жабдықтар ескі, жоғары технологиялық өндіріс жоқ. Қарапайым тілмен айтқанда салқындатылған етті ұзақ сақтай алмаймыз. Нет четкой стратегии развития мясной отрасли. Ет саласын дамытудың нақты стратегиясы жоқ. Мысалы, елімізде бір ірі қара малды союдан түсетін пайда 475 мың теңге, ал Қытайда 937 мың теңге. Бізде ет пен жанама өнімдер ғана қайта өңделсе, көршілде малдың терісі, мүйізі, тұяғы, сүйегі, қанына дейін қайта кәдеге жаратылады. Етті терең өңдейтін жоғары технологиялық ет комбинаттары қажет. Фермаларды кооперативке біріктіру жұмыстары күшейтілуге тиіс. Шаруалардың мемлекеттік қолдауға қол жеткізуі қиындап тұр. Қаражат жыл сайын толық бөлінбейді. Дәл қазір 37 миллиард теңге шамасындағы қаражат берілмеген. Бұл шаруалардан түскен 1700-ден астам өтініш. Уәде етілген қолдауға қарамастан шаруалар несиені 24%-дық мөлшерлемемен қайтаруға мәжбүр. Текущие условия финансирования қаржыландырудың қазіргі шарттары мысалы қатты ірімшік шығаруға мүмкіндік бермей отыр. Ірімшік өндірісінің технологиялық талаптарына сәйкес оның толықтай пісіп жетілуіне 6 айдан астам уақыт қажет екен. Бұл дегеніміз айналым қаражатын 6 айға тоқтатып қою керек деген сөз. Ал несие пайызы бұл уақытта есептеле береді. Сөйте тұра бізде импорт неге соншалықты көп деп таңғаламыз. Фермерлер ақша айналымын тоқтатып қойып өнім өндірісін жалғастыруға мүмкіндіктері жоқ. Үкімет қайта өңдеуді қолдау бойынша нақты ұсыныстар беруі тиіс. Былтыр еліміз құрғақ сүт өндірісі 25,5%-ға азайтты. Ет консервілерін шығару шамамен 4%-ға төмендет. Жылына 6 мың тонна ғана өнім шығарылады. Есесіне бұл тауарларды импорттау көлемі артқан. 5 жыл ішінде Ресейден келген құрғақ сүт импорты 6 есеге өсті. Десе де ауыл шаруашылығы министрі былтыр қолайсыз климаттық жағдайларға қарамастан саланың құлдырауына жол бермедік деп отыр. 3 триллион теңгенің азық түлігі өндірілген. Агроөнеркәсіптік кешен 5,5 миллиард долларға жуық өнімді сыртқы нарыққа шығарды. Рухани Асқар, Руслан Алиев, 24 кейзет. Қазақстан, Үндістан мен экономикалық ынтымақтастықты, мәдениет аралық диалогты және туризмді дамытуға мүдделі. Бұл туралы Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев пен Үндістанның сайлау жөніндегі бас комиссары Раджив Кумардың кездесуі кезінде айтылды. Жоғары палата спикері Кумарды елде жалпы сайлаудың өткізуімен құттықтап, Үндістанды Қазақстанның Азиядағы маңызды серіктесі екенін айтты. Мемлекет басшысының бастамасымен елімізде іске асырылып жатқан реформаларға, оның ішінде ата заңға енгізілген маңызды түзетулерге де тоқталды. Заңнамалық өзгерістер
саяси жүйенің тепе-теңдігін күшейту мен саяси партиялар арасындағы бәсекелестікті арттыру бағытында жүргізілгенін тілге тиек етті. Раджив Кумар Қазақстандағы әлеуметтік экономикалық және саяси өзгерістерді жоғары бағалап, екі ел арасындағы парламентаралық ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға мүдделі екенін жеткізді. Ақтөбе және Қостанай облыстарындағы егіс алқаптарында шегірткеге қарсы қосымша өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алға ауданында жоспарланған 41 мыңнан астам гектардың 39 жарым мыңы өңделді. Жалпы, өңірлерде препарат қоры жеткілікті, техника сақадай сай. Үкімет басшысының орынбасары Серік Жұманғаринның төрағалығымен өткен республикалық жедел штаб отырысында шегірткелерге қарсы күрес барысы пысықталды. Шөбі ғалың, Павлодар, Қарағанды және Абай облыстары әкімдіктеріне шегірткелердің таралуына қатысты бақылауды күшейту тапсырылды. Айта кетейік, Ресейдің Орынбор облысынан шегірткелердің жаппай ұшып келуіне байланысты ауыл шаруашылығы министрі жағдайды өз бақылауын алды. Көрші елдегі жауапты ведомство өкілдерімен бірлескен іс-қимыл жүргізу үшін кездесуде өтті. Қостанай облысында 770 мың гектар алқапта шегіртке ошақтары анықталған. Әсіресе, зиянкестер облысының оңтүстік аудандарында көп кездеседі. Қазір жаппай химиялық өңдеу жұмыстары жүріп жатыр. Жағдай қалыпты десекте, мамандар шегіртке қаупі әлі сейіле қоймағанын айтады. Мән-жайды біліп қайтқан тілшіміздің репортажы. Наурызым ауданында итальяндық прус деп аталатын шегірткенің ең бір зиянды түрінің ошағы көп. Егер оны дер нәсіл кезінде жоймаса, ол кең таралуы мүмкін. Ал қандаттанып кеткен кезінде ол жолындағы егін жай, жайылымдардың бәрін жайпап өтеді. Осылай жаяу 10 шақырым ба, 5 шақырым жаяу жүреміз. Координаттарын береміз, сосын сол координаттармен уже олайтын адамдар келеді. Наурызым ауданы бойынша осындай 7 зерттеу тобы жұмыс істеп жатыр. Олар күні бойына алқаптарды аралап, шегірткенің дер нәсілі шоғырланған жерлерді анықтайды. Инспектор зерттеуші Нұрбол Ермағанбетов соңғы 15 күннің ішінде 50 мың гектар жерді зерттеп шыққан. Группа-группа бөлінгеміз біз. 2-3 бригадыны 30 мың, 50 мың, 40 мың гектарды бір адам бір машинамен, улайтын машинамен қарайды. А сосын тағы 30-40 шақырымдан кейін екінші машина бригадалар сояқта. Кешке 8-ден 9-ға дейін хабарға шығамыз, кім қай жерде тапты, қанша улаған, бір-бірімізге айтып отырамыз. Сосын зерттеушілердің анықтаған жерлері бойынша дәрілеушілер жорыққа шығады. Қазір Наурызым ауданында химиялық өңдеуге 15 техника тартылған. Бір ұшақ, 2 дельтаплан бар. В первую очередь погода. Біз үшін ауа райы аса маңызды. Жауынды ыстық күндері жұмыс істей алмаймыз. Сондықтан түнгі сағат 2-ден таңғы 6-ға дейін, сосын кешкі сағат 8-9-дан түннің бір уағына дейін усебеміз. Желді күні шықпаймыз, өйткені оның ешқандай тиімділігі болмайды. Ал ыстықта у буланып кетеді. Шегірткемен шайқасудың көпшілік біле бермейтін өзіндік әдіс тәсілі бар. Балаңғұрттың кешке қарай бір жерге жиналғанын күтеміз. Сол сәтте жойған тиімді дейді мамандар. Су тасқыны болғанда жатқан жерлері үстімен тағы жермен жабып қалған ғой. Содан 3-5 сантиметрға салса, бұлардың жұмыртқалары астына кетіп қалған ғой, 7-8 сантиметрға дейін. Содан жер жылынған сайын ақырындап шығып жатқандары кішкене қиындау. Өйткені бірнеше рет шыға береді бір орындан. Наурызым ауданында 180 мың гектарда химиялық өңдеу жүргізу жоспарланған. Бүгінде соның 3-тен бірі еңсерілді. Зиянкестер егістік алқаптарының шет жағында байқалғанымен егінжайға нұқсан келтіре қоймапты. Бүгінге өте зиян келтіріп отқан жоқ, бірақ көбейіп жатыр. Қазір Буревестник мынау сельский округте, сосын Дәмді мынау Қожа жағында сол жақтарды көбейіп жатыр. Наурызым ауданы бойынша биыл 260 мың гектарға дәнді дақылдар себілді. Зиянкестер залал келтірмесе, диқандардың күзде жақсы өнім аламыз деген үміті бар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Түркістан облысында ауыл аманаты жобасымен 75 кооператив құрылды. 3,5 мың жұмыс орны ашылып, 30 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Премьер-министрдің кеңесшісі Ералы Тоғжанов бағдарлама аясында атқарылған жұмыстармен танысты. Қазір облыстағы 1 миллионнан астам тұрғынның әлеуметтік экономикалық жағдайы ауыл шаруашылығына тәуелді. Сол себепті тек мал шаруашылығы емес, өзге де салаларға басымдық беру керектігіне тоқталды. Ералы Тоғжанов жауапты басқармалар мен ауылдық округ әкімдеріне жобаны талапқа сай іске асыруды міндеттеді. Мемлекет басшысының тапсырмасымен жүзеге асып жатқан ауыл аманаты ауылдықтардың табысы мен әлеуметтік жағдайын жақсартуға сеп болатынын жеткізді. Оның бәрі халықты болашақта ауылда алып алуға мүмкіндік жасаудың үлкен шарлары деп айтуымызға болады. Себебі
бірақ Төбе облысында соңғы жылдың ішінде ауылдан 17 мың адам көшіп кеткен. Қалудың бірақ жолы бар, ол халыққа жағдай жасау керек, ең алдымен жұмыс орын беру керек. Ол жерде олардың қаржысын көтеруге мүмкіндік жасау керек, бір сөзді айтқан табыс көзін. Сонда жағдайларды қазір мына осы ауыл аманаты жобасын жүзеге асыру арқылы жүзеге асырамыз деген ойымыз бар. Жетісу облысының прокурорлары 8 инвестордың құқығын қорғады. Арнайы акция өткізген ведомство қызметкерлері кәсіпкерлерге қарсы бірқатар заң бұзушылықтарының болғанын анықтады. Нәтижесінде инвестициялық жобаларға қатысты бюрократиялық кедергінің бәрі қысқартылды. Жалпы олар қолға алған жобалардың сомасы 1,5 триллион теңгеден асады. Көбі мал және ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу, тау-кен өндірісіне қаржы құйған. Кербұлақ ауданында үлкен инвестордың құқықтарының бұзылғандығы анықталды. Жалпы инвестиция сомасы 1,3 триллион теңге құрайды. Прокурорлық қадағалау актісінің қаралу нәтижесі бойынша мемлекеттік құзырлы органдармен олардың құқықтары шектелгендігі анықталған. Осы жобаның іске асу барысында бізге мемлекеттік органдар тарапынан қиындықтар туындап, атап айтар болсақ, Балқаш Алакөл бассейн инспекциясы бізге жылдама беруден бас тартты. Жетісу облыстық прокуратурасына осы мәселе бойынша хабарласып, ол кісілер бізге осы мәселенің шешімін тауып берді. Халықаралық валюта қоры мен Дүниежүзілік банк Қазақстанның қаржы секторының орнықтылығын растады. Бұл туралы еліміздің қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мадина Әбілқасымова хабарлады. Оның айтуынша FSAP ұсынымдары қаржы секторының орнықтылығын одан әрі ширатуға, реттеуді халықаралық стандарттарға сәйкес келтіруге және қаржы нарығындағы бәсекелестікті арттыруға бағытталған. Былтыр желтоқсанда елдегі қаржылық тұрақтылық жөніндегі кеңес FSAP ұсынымдарын іске асыру жөндегі жол картасын мақұлдады. Оған 77 іс-шара кіреді. Оның 30-ы бойынша заңдар мен нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер енгізілмек. Оны осы 2 жылда іске асыру жоспарланған. Было проведено независимое стресс-тестирование. Халықаралық валюта қоры макроэкономикалық сценарийлерді іске асыру кезінде банктердің орнықтылығын бағалау үшін стресс-тестілеуді өткізді. Оның нәтижелері әртүрлі жағдайда банктердің тұрақтылығы мен жоғары капиталдандыруды растады. Стресстік сценарийлер кезінде банктер капиталының жиынтық жеткіліктілігі 17,9%-дан 2024 жылдың соңына қарай 13%-ға дейін төмендейді. Кейіннен 2025 жылдың соңына қарай 18,2%-ға дейін қалпына келеді. Бұл нормативтік талаптардан едәуір жоғары. Ақтөбе облысының Нұра ауылында су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға жаңадан 74 үй салынып жатыр. Құрылыс ауыл маңындағы Сарыоба деген жерде жүріп жатыр. Бұл учаскені ауылдықтардың өзі таңдады. Көгілдір отын, ауыз су мен электр желілері тартылады. Қажетті құрылыс материалдары уақытылы жеткізіліп жатыр, дейді құрылысшылар. 11 мердігер компанияға үйлерді уақытында тапсыру міндеті жүктелген. Тасқын кезінде баспанасынан айырылғандар үшін Ырғыз ауылында да 50 үй салынуда. Жалпы аудан бойынша 167 үйді су басқан. Мамандардың айтуынша 6 үй жөнделіп, 134-і жаңадан салынады, 27 отбасы дайын үйге қоныс аударған. Нұра ауылын Сарыоба жеріне көшіріп жатырмыз. Соған байланысты инженерлік желілер тарту қажет. Ал мектепке келетін болсақ, мектептің жобасы қазіргі таңда жасалып жатыр. Бірақ ол мектеп бір жылда бітетін шаруа емес. Сондықтан осы оқу жылында балаларды қай жерге оқыту мәселесі әлі де қаралуда. Құлсары қаласында көктемгі тасқын кезінде баспаналары суға кеткен тұрғындар үшін 100 жеке үйдің құрылысы басталды. Қиын жағдайға тап болғандар үшін мемлекет қолдауымен қаражат көз анықталып, құрылысшылар жедел іске кіріскен. Қазіргі жобы бойынша 30 үйдің іргетасы құйылып, қабырғалары қалана бастады. Осылайша Құлсарыда болашақ деп аталатын жаңа ықшам аудан пайда болмақ. Құлсары қаласы бойынша көктемгі тасқын кезінде 3000-ға тарта үй жарамсыз болып қалған еді. Бүгінде 2,5 астам тұрғынға қаражат беріліп, баспаналарын жөндеуге кірісті. Ал өздері сала алмайтын жандарға мемлекет жайды жаңа үйлер салып беруді қолға алды. Әзірге жергілікті билік бөлген уақытша орында тұрып жатқандар 42 айында болашақ ықшамауданының тұрғыны атанады. Ағам екеуміз тұрамыз, ағам бірінші группа индивид. Жалпы осында болашақтан үй күтіп отыр. Үй құлады. Үй жарамсыз шығарып қойды, жарамсыз. Бұл пайдалас пайды. Бірінші топ мүгедегіміз біздер, зағайып жан. Осында
біздер жатқанымызға екі ай болды. Болашақтан үйімізді күтіп отыр. Басынан бастап, бірден жүгінгінде осы болашақ қалашығының үй берсін деген. Мемлекет қолдауына мұқтаж жандар үшін салынып жатқан үйлердің әрқайсысы үш бөлмеден, жалпы көлемі 100 шаршы метр. Атқарушы биліктің шешімімен биыл күзге дейін Құлсары қаласынан 100 жеке тұрғын үй салу жоспарланған болатын. Қазір 80 үйдің құрылысы қатарынан жүріп жатыр. Оны 6 мердігер мекеме жүзеге асыруда. Құрылыс материалдары мен қаражаттан кідіріс жоқ. Қаржыландыру көзі Қазақстан халқынан, қорынан 20 үйдікі жергілікті бюджеттен қаржыландыру жоспарлануда. Қазіргі күні 80 үйдің 20-сының іргетасы құю жұмыстары аяқталды, 11 үйде тасқалау жұмыстары жалғасуда. Жалпы құрылыстың аяқталу мерзімі 42 айына жоспарланып отыр. Әзірге құрылыс алаңында 120-дай жұмысшы мен 30-ға тарта техника жұмыс істеуде, қажеттілігінің қарай қосымша тағы да тартылады. Болашақ деп аталатын ықшам ауданның электр желісі, ауыз су, газ құбыры секілді инфрақұрылымдар мемлекет есебінен жүзеге аспақ. Тасқын салдарынан баспанасыз қалған тұрғындар енді екі айдан соң жаңа да жайлы қонысқа көшетін болады. Арыстан Беккен, Жайбек Байзақов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау облысы. Рамс Қазақстан Алматыдағы ең биік ғимараттың құрылысын бастамақ. Көп салалы Алматы парк кешені заманауи технологиялармен жабдықталады. Сондай-ақ саяхаттағы сағатты қалпына келтіреді. Бұл туралы Алматыда өткен дәстүрлі Рамс Partners Real Estate Summit халықаралық форумында айтылды. Рамс Қазақстан құрылыс компаниясының ұйымдастыруымен өткен жиынға жылжымайтын мүлік саласының көшбасшылары мен сарапшылар қатысты. Рамс Қазақстан форумға қатысушылар еліміздің тұрғын үй нарығындағы жоспарларымен таныстырды. Соның бірі Алматы парк кешені. Қаладағы еңбек нысан 6 ғимараттан тұрады. 900 пәтерлі кешенде әлеуметтік және бизнес нысандарда қарастырылған. Алматы у нас около 10-12 проект есть. Алматы қаласы бойынша 10-12 жобамыз бар. Соның бірегей Алматыда қонағы, бизнес орталық пен тұрғын үй кешені әрі шопинг румы бар Алматы парк ғимаратын салуды бастаймыз. Бұл кешенге халықаралық танымал брендтерде келеді. Қаладағы ең үлкен әрі биік ғимарат болмақ. Құрылысын 2 жылдан соң аяқтауды жоспарлап отырмыз. Одан бөлек құрылыс компаниясы Алматы үшін маңызды әлеуметтік жобаны қолға алған. Ол саяхат автобекетіндегі сағат. Көненің көзінде болған сағат қайта орнатылады. Сондай-ақ Рамс Глобал, Дубай, Мәскеу мен Стамбулда, Бодрумда және Таиланд, Германия, Венгрияда ірі жобаларды жүзеге асырып жатыр. Целью данного мероприятия является познакомить. Бұл форумның мақсаты компанияның серіктестерін бір жерге тоғыстыру, ақпарат алмасып, Рамс Қазақстан компаниясының жоспарларымен таныстыру. Біздің компания 27 жылдан бері тұрақты қызмет етіп келеді. Бүгінде құрылыс саласынан бөлік медиа, қонақ үй және мейрамхана бизнесінде де қызмет көрсетіп келеді. Рамс Қазақстан 1997 жылы құрылған. Алматы нарығына кіргелі бері 90-нан аса жобаны жүзеге асырды. Комфорт, бизнес және премиум санатында 20 мыңнан аса пәтер немесе 4 миллион шаршы метрден астам коммерциал және тұрғын үй кешенін пайдалануға берген. Аршын Кемелжан, Валентин Лабанов, 24 кезет, Алматыдан. Ақтауда да баспана жәрмеңкесі өтті. Ауқымды шараны Отбасы банк тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің Маңғыстау облыстық филиалы ұйымдастырған. Жәрмеңкеге тұрғындармен қатар жетекші құрылыс компанияларының өкілдері қатысты. Қаржы ұйымының мамандары отау және наурыз бағдарламасы бойынша ипотека алу жолдарын көрсетіп, сұрақтарға жауап берді. Жәрмеңкеге келген көпшілік жаңа пәтерлердің бағасын саралап, Отбасы банк ұсынған жеңілдетілген ипотекалық жолдармен танысты. Қаржы ұйымы биыл наурыз бағдарламасын іске қосты. Жоба бюджеті 300 миллиард теңге. Қазірдің өзінде оған мыңдаған маңғыстаулық өтінім берген. Отбасы банкпен жұмыс жасайтын сорри компанияларының үйлерін қарап, білмеген сұрақтарымды жауап алып, өте жақсы шара. Алдағы уақытта өзінің осындай жалғасын тапса керемет болады деп ойлаймын. Наурыз бағдарламасы 8 жылға жалғасады. Осы аралықта 68 мың қазақстандық қоныс тойын тойлайды деп күтіледі. Бастапқы шарнасы 20, ал жылдық тиімді сыйақы мөлшерлемесі 7 және 9%. 30 миллион теңгеге дейін несие рәсімдеуге болады. Астана және Алматы тұрғындарына 36 миллион теңгеге дейін беріледі. Қатысу үшін депозит ашу керек болады, немесе бар депозитінің ішіне 1 миллион теңге салып, атында үй болмау керек, 5 жылға дейін өзінде, жанұясында, Отбасы банк нүкте.кз сайтында, сол жақта ЦБ кілті арқылы заявка бере алады. Маңғыстаулық болсын жалпы Қазақстан азаматы кез келген қаладан үй алуға болады.
Банк өкілдері ото бағдарламасы бойынша 289 өтін түскен хабарлады. Олар қар жинағының мерзімі 18 айдан асқан қазақстандықтар. Үміткерлерге баспана маркет порталында 320 тұрғын үйден 9169 пәтер ұсынылған. Соның 939-ына тапсырыс берілді. Енді жаңа пәтерде Астана, Алматы, Шымкент, Абай, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Қарағанды және Маңғыстау облысының тұрғындары қоныс тойына да өтпек. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау 24 кезет. Өскеменде ангар үлгісіндегі қойма өртеніп жатыр. Тілсіз жаумен күреске 40 өрт сөндірушімен 12 техника жұмылдырылды. Алдын ала мәліметтер бойынша кондитерлік өнімдер сақталған қойма отқа оранған. Қазір оқиғаның мән-жайы нақтыланып жатыр. Ақтөбе облысында су тасқынынан болған шығынды өтеуге 9 миллиардқа жоқ теңге бөлінді. Қаражат тұрғындардың бөлінген жиһаздары мен тұрмыстық бұйымдардың орнын толтыру үшін берілді. Сонымен қатар баспана жөндеу жұмыстарына аударылды. Жалпы өңірлік комиссия үйін су басқан 4800-ден астам адамның өтінішін қабылдаған. Осы күнге дейін 2900 отбасының арызы қаралып, тиісті төлемдер жасалды. Бұл қаражат негізінен облыстық бюджет және Ақтөбе қаласының бюджетінен бөлінді. Шаралар әлі де жалғасуда. Бүгінгі күнге бөлінбеген отбасыларға кеп түскен өтініштер қаралып, одан да әрі қаражаттар бөлінеді. Жыл басынан бері солтүстік аралға 1 миллиардтан аса текше метр су түсті. Осылайша кіші теңіздегі су көлемі 21 миллиард текше метрден асып кетті. Сырдария өзен ағынының 75% Қырғызстанда, 20% Өзбекстанда және қалғаны Қазақстанда қалыптасады. Құрамына 5 ел кіретін мемлекет аралық су шаруашылығы комиссияның 86-шы отырысында солтүстік аралға бөлінетін су көлемі нақтыланған. Яғни тараптар егінді суару маусымында ағын екпіні секундына кемінде 30 текше метр болады және 1 миллиардқа жоқ текше метр су жіберіледі деп келіскен. Қазір теңізге секундына 50 текше метр су келеді. Бір жыл бұрын ағын секундына 6 текше метр болатын. 2005 жылы солтүстік аралды оңтүстіктен бөліп тұрған Көкарал бөгетінің құрылысы аяқталды. Бөгет солтүстік арал теңізіндегі су деңгейін көтеруге мүмкіндік берді. Ұлытау облысында жаңа жұмыс аптасы тазалық шарасымен басталды. Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында өңірдің барлық қала ауданында тазалық жұмыстары ұйымдастырылды. Бұл жолы мемлекеттік мекемелер мен бюджеттік ұйым қызметкерлері белсенділік танытқан. Оған 2000-ға тарта адам мен 57 арнайы техника жұмылдырылды. Ұлытау облысында Таза Қазақстан акциясы жыл соңында дейін жалғасады. Әр аптаның бейсенбі және сенбі күндері тазалық жұмыстарын ұйымдастыруын жаңа кестесі жасалды. Енді мекеме кәсіпорын ұжымдары апта сайын ортақ іске кезекпен тартылады. Бұл жолы мемлекеттік қызметшілер мен бюджеттік мекеме ұжымдары белсенділік танытты. Акцияның мақсаты тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті насихаттау. Тазалық саулық кепілі. Сондықтан мемлекеттік қызметшілер ретінде өзгелерге үлгі көрсету мақсатында тазалық шарасына қатысып отырмыз. Тазалық акциясы облысқа қарасты барлық қала аудандарда бір мезгілде ұйымдастырылды. Ортақ іске студент жастар мен Жасыл ел еңбек жасағы жұмылды. Табиғат жанашырлары бұлақтар мен өзен көлдерін жағалауын тазалады, ал облыс орталығында басты көшелерді абаттандыру жұмыстарына атсалысты. Тазалықты біз негізі осы Алашахан көшесі бойынша жүргіземіз. Негізі мусорлар біраз бар, енді жинадық біз. Өткеннен бері жинап жатырмыз енді. Нәтиже деген өзіміздің қолымызда, ол таза ұстасақ таза болады бәрі. Мемлекеттік органдардан 40-қа жуық ұйымдар қатысып жатыр. 10 тоннаға жуық қоқыс шығарылып, 10-ға жуық техника ұйымдастырылған. Жалпы сенбілікке қатысқан адамдардың саны 600-ге жуық болады. Сенбілік аясында подбордюрный грязь, ұшып жатқан қоқыстарды және де арам шөптердің барлықтарын жуу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өңірде таза бейсенбілік, сенбілік жұмыстары үздіксіз ұйымдастырылып тұрады. Таза Қазақстан экологиялық акциясы басталғалы табиғат жанашырларының қатары толыға түскен. Тұрғындар пәтерелер кооперативтерімен бірлесіп, сенбілікті күтпей-ақ үй ауласын тазалауды дәстүрге айналдырған. Санитарлық талап сақтамай, абаттандыру ережесін бұзған нысандарға бақылау күшейді. Жалпы аптаның алғашқы жұмыс күнінде ұйымдастырылған шараға 165 ұжымнан 2000-ға жуық адам қатысты. 70 тоннадан астам қоқыс шығарылды. Елдос Кәкенов, Нұрдәулет Аманкешев, 24 кезет, Ұлытау облысы.
Шымкентте жылан қаптап кетті. Соңғайларда құтқарушылардың көмегіне 120 адам жүгінген. Бауырымен жорғалаушылар тұрғын үй мен аулаларға кіріп, жұрттың үрейін туғызып жатыр. Жедел құтқару жасағы бұл жағдайға олардың жұптасу кезеңі мен күннің күрт ысуы да әсер етуі мүмкін екенін айтады. Қаптап кезінде жыландар жертөле мен туннельдерден де табылды. Мамандар оларды арнайы құралдың көмегімен ұстап, қала сыртына шығарып тастаған. Шахрандар күніне 5-6 рет болып кетеді. Кей апталарда 10 шақта күніне сондай шахрандар шығып кетіп тұрады. Енді әртүрлі болады жыландар, енді улысы да бар, улысыз да бар. Астана енді улысыз ғой. Сары жылан, қара жыландар, шұбар жыландар кездеседі. Оны жаңағыдай біздің жігіттер алып қауіпсіз жерге шығарып тастайды. Әлемнен біраз ақпар. Қытайда су тасқынынан жағдай ушығып барады. Елде өзендер тасып сарқыраған қызыл су жүздеген қала мен елді мекенді су басып жатыр. Табиғи апат салдарынан 300 мыңға жуық адам үй жайын тастап, қауіпсіз жерлерге көшті. Мыңдаған гектар ауыл шаруашылық алқаптарын су шайып, шаруалар зор шығынға батқан. Қытайдағы тілшіміз Руслан Бақытбекұлы баяндап береді. Тілсіз жаудан ең қатты зардап шеккен Гуандун, Гуанси және Фудзян провинциялары. Бұл аймақтарда тасқын кезінде 38 адам көз жұмды. Тағы 20 шақты кісі із-түссіз жоғалып кетті. Бір ғана Пинюань округінде 56 мыңға жуық тұрғын зардап шеккен. 2 мыңнан астам үй қирап, тағы 3200-ы зақымданды. Жұрт үдере көшуге ұмтылғанымен, қызыл су елді мекендер мен қалалардан шығатын жолдарды бір түнде шайып, көп қиындық туындады. Өңірде 82 бағытта жолдар жабылып, 356 шақырым асфальттың тасталқаны шықты. Ештеңеге үлгере алмай қалдық, әпсәтте су кіріп келді. Содан бері бірнеше күннен бері ұйқы көрген жоқпыз. Құтқарушылар үлгере алмай жатыр. Көршілерімізбен бірге әрекет етіп, қауіпсіз жерге шықтық. Табиғи апат нөсер салдарынан болды. Жауын 10 күннен бері тоқтаусыз төпелеп тұр. Жарық жоқ. Қоршауда қалған кей ауылдарда азық-түлік пен ауыз су жетіспей жатыр. 30-ға жуық өзен көл тасып, бойындағы 10 мыңдаған гектар егіс алқаптарын шайып кетті. Жылыжай, балық, бақа өсіріп отырған 452 шаруа қожалығының тоғаны бұзылып, шаруалар 1 миллиард ақш долларға жуық шығынға батты. Бұл жерде неше жыл тұрсақ та мұндайды көрген емеспін. Еккен егіннен дым қалмады. Шығын көлемі орасан. Мен сияқты зардап шеккендер көп. Билік өкілдері санап біте алмай жатыр. Мына тоғанда бағып отырған бақаларым түгел суға ағып кетті. Елде төтенше жағдай жарияланды. Орталық Қытайдағы Хунань провинциясында сел жүріп, 6 ауылды басып қалды. Бірнеше отбасы мүшелері табылмай жатыр. Шұғыл құтқару іздестіру операциялары басталды. Құтқарушылар қарт адамдар мен балаларды қайық, тікұшақпен алып шығуда. Олар әлеуметтік және білім нысандарын уақытша паналауға мәжбүр. Ең қатты зардап шеккен біздің аумақ. 4 ауылда жағдай күрделі. 159 шаруа қожалығы суға кетті. Өзеннің деңгейі 23 метрге дейін көтеріліп, бөгеттерді бұзып, су қалаға қарай ақты. Көшіп үлгергендер аман, өзге тұрғындар көмек күтіп отыр. Жедел әрекет ету бюросы құтқарушылармен бірге қайық және арнайы құтқару кеудешелерін жібергенімен жеткіліксіз болып жатыр. Жауын тоқтап, су деңгейі түскен аймақтарда ішінара қалыпқа келтіру шаралары басталды. Алайда синоптиктер жауын шашын әлі бірнеше күнге созылатынын ескертті. Жүрегі шайлыққан халық үйлеріне оралудан бас тартуда. Қазір 100 мыңдаған адам уақытша баспаналарда күнелтіп жатыр. Руслан Бақытбекұлы, 24 кезе, Қытай Халық Республикасынан. Ала Түркияда орман өрті жиіледі. Маусымның 1 мен 21 аралығында 400-ге жуық орман өрті тіркеліп, жалынан 2,5 мың гектар алқап күлге айналды. Бірер күн бұрын Диярбакыр мен Мардин арасына шыққан өрттен 15 адам қаза тапты. Шамамен 15 мың гектар жер өртеніп, жүздеген аң қырылды. Алдын ала тергеуге қарағанда өрт электр желісінен шыққан болуы мүмкін. Сарапшылар орман өртінің жиілеуін ауа райының күрт ысуынан дейді. Жағдайға байланысты жергілікті орман басқармасы тұрғындарға улы алқаптарға қазан айына дейін кіруіне тыйым салды. Сонымен бірге өрт ошағын ерте анықтау үшін әскери дрондарды пайдалануға көшті. Әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше.